Бүгін Санкт-Петербурда Евразиялық экономикалық жоғарғы кеңестің кезекті жиыны өтеді. Оған Қазақстан тарапынан Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қатысады деп күтілуде. Бес елдің басшылары күн тәртібіне шығарылған мәселелер бойынша келелі кеңес құрады. Ресей мен Қазақстан, Беларусь пен Қырғызстан және Армения арасындағы экономикалық байланысты одан әрі нығайтуға қатысты не айтылуы мүмкін? Тілшіміз Дана Нұржан зерттеп көрді. Петербурда өтетін жоғарғы экономикалық Евразиялық кеңесте одақтың 2025 жылға дейінгі даму стратегиясы қарастырылады. Бұл саммиттің күн тәртібіндегі ең басты құжат. Ол экономикалық бірлестіктің қандай бағытта дамитынын айқындауы тиіс. Құжат мемлекеттік сатып алулардан бастап, өнеркәсіп, ауыл шаруашылық кешендері, кеден, азық-түлік нарығы сынды мәселелерді қамтиды. Басқосуда талқыланатын тағы бір маңызды құжат ол одақ елдері азаматтарын зейнеткерлікпен қамтамасыз ету жөніндегі келісім болғалы тұр. Оның жобасын жақында Евразиялық экономикалық комиссия кеңесінде үкімет басшылары бекіткен болатын. В первую очередь главным вопросом. Жоғарғы экономикалық кеңестің алдындағы ең басты мәселе стратегиялық жоспарлау болып табылады. Бұл оның жарғылық міндеті. Саммитте ортақ зейнеткерлік жүйе талқыланғалы отыр. Бұл күрделі мәселе. Бізде одаққа мүше бес елдің әлеуметтік жүйесі әртүрлі. Оларды біріздендіру оңай болмас. Қазір саммит алдында Евразиялық экономикалық комиссия кеңесі интеграцияға қатысты 30-дан астам мәселені талқылап жатыр. Оның ішінде даулы тақырыптарда аз емес, басты назарда ішкі нарық жұмысы, мемлекеттердің экономикасын цифрландыру, кедендік тарифтік реттеу, салық саясаты. Комиссия кеңесі Евразиялық экономикалық интеграцияның алдағы 5 жылдық даму стратегиясын айқындайтын құжатты да қарастыруы тиіс. Бұл құжат жоғарғы кеңестің қарауына беріледі. Вице-премьерлер мемлекет басшыларының бүгінгі отырысында талқыланатын сұрақтардың соңғы нұсқасын бекітті. Дана Нұржан, Александр Любителев, Ресейден, Хабар 24.